кемел адам Қайрат Жолдыбайұлы. Уайым. Шығар есігін таба алмай, уайым қайғының ішіне кіріп алып, қамалып қалмақ. Ол өзі де бір ант ұрғандық. Абай. Уайым мәселені шешпейді, тек мазаңызды алады. Омар Хайям. Уайым алдағы істерді ойлап тағатсыздану, күйгелектікке ұрынып, үмітсіздікке салыну, істі жаманшылыққа балап, орынсыз мазасыздану. Бұл құбылыс асқынған кезде ұйқысыздыққа, күйзеліске тап болу бар. Мысалы, үйленсем, әйелім жаман болып шықса, қайтемін, немесе күйеуіңнің жұмысы Алматыға ауысуына байланысты көшетіндігін естіген әйел. Алматы ең лас қала, денсаулығымыз құрайтын болды. Кептеліс көп, балалар мектебіне қалай үлгереді деп ұйқысы қашып, уайымға салынып, 2 миллионға жуық халық осы қалада өмір сүріп жатқанына назар аудармастан өзінен өзі әбігерге түсуі мүмкін. Екінші мысал, шетелден тауарға тапсырыс берген кәсіпкер жолда жүк көлік бұзылып қалса, немесе ол өртеніп яки тоналып кетсе не істеймін секілді қорқынышты жағдайларды елестетіп, ұйқысы қашып, күндіз-түн сары уайымға салынуы мүмкін. Мұндай артық уайым адамды күйзеліске түсіріп, торықтырып жіберері анық. Орынсыз уайым қол-аяғыңды жіпсіз байлап, жігеріңді матап, қарекетіңді тұсап тастайды. Не болса соны уайымдап, түймеде де түйеде етіп, мұқалып, қайырылған шалғыдай жігері жасиды. Уайым стресске себеп, ал ол өз кезегінде денсаулықты құртады. Менің бір жақын танысымның ұйқы безі асқынып, өлім аузынан қалды. Ол кісімен шетелде қонақ үйде бір бөлмеде тұрдық. Кешкісін шкафтарды ақтарып, киімдерінің қалтасын қайта-қайта тексеріп, қатты мазасызданып, әлде бір нәрсені тынымсыз іздеп жүргенін байқадым. Сөйтсем, бөлменің есігін ашатын карточкасын таппай жүр екен. Мен, Құдай-ау, бағанадан бері сонша мазасызданып іздеп жүргенім осы ма? Карточка деген жай ғана пластмас дүние ғой. Ресепшндегі қызметкерге айтсаң, басқасын шығарып бере салады, деп көңілін тыныштандыруға тырыстым. Таңертең тұрсам, көршім тағы да сол карточкасын іздеп әуре сарсаңға түсіп жүр. Танысымның ұйқы безі неліктен сыр бергенін түсіндім. Баяғы орынсыз уайымның кесірі. Уайымды қалай жеңеміз? Бар жігеріңді ертеңгі күнмен өмір сүруге жұмсама. Өйткені ертеңгі күн бізге беймәлім, алдағы күн бір Аллаға ғана аян. Ендеше әлі орын алмаған жағдайды ойлап сары уайымға салынудың мәні жоқ. Бұл бір аптадан кейін қарным ашуы мүмкін деп бүгін тыңқия тойып алып секілді орынсыз әрекет. Адамның ерік-жігері, бойдағы жігер қуаты дәл қазіргі таңдағы қиыншылыққа төтеп беруге толық жеткілікті. Ал біз сол ерік-жігер қуатымызды өткен күнге өкінумен, әлі болмаған болашаққа алаңдаумен әлсіздікке ұшыратып жатамыз. Сондықтан өткенге өкінбей, болашақты уайымдамай, дәл бүгінгі күнмен өмір сүруді үйренуіміз қажет. Себебі уайым ертеңгі мәселені шешпейді, тек бүгінгі мазаны алады. Далай-ламаның егер сізге кез болған нәрсе түбі оңтайлы шешілетін болса, оған бұл уайымға салынудың қажеті жоқ. Ал бәрібір шешілмейтін болса, ол үшін қайғырудың мән-мағынасы жоқ деген сөзін ұмытпаңыз. Егер сіз кез келген адам қандай да бір жағдайды ойлап, уайымға тап болса, оны жеңудің оңай жолы бар. Өзіңізге мынандай сұрақ қойыңыз. Мен уайымдап тұрған осы жағдай шынымен басыма келсе, не жаман, не болуы мүмкін? Ең жаман не болуы мүмкін? Мысалы, жұмыстан шығып қалсам, немесе ісім кері кетіп, дағдарысқа ұшырасам, қандай жағдай орын алуы мүмкін? Соны елестетіңіз. Алдын ала сол жаман жағдайды іштей қабылдап, оны жақсы жаққа өзгертудің минусты плюске айналдырудың жолдарын қарастырыңыз. Осыдан бірнеше жыл бұрын Данияр атты кәсіпкер інім көңілі құлазып, салы суға кеткен күйде маған келді. Асықпай әңгімелестік. Данияр ірі құрылыс компаниясында бас директор болып жұмыс істейтін. Жұмыс барысында өзіне тікелей қатысы жоқ қателіктер орын алған. Алайда оған жауапты адам ретінде қылмыстық іс қозғалып, сотталып кету қаупі төніп тұр. Данияр қолынан келген барлық әрекетті жасаған, бірақ мәселенің күрмеуі сол бойы шешілмепті. Күнде тергеу, жүйкесі әбден жұқарған. Мен оған мынадай ақыл айттым. Данияр, сен қолыңнан келгенді жасап жатырсың. Түбінде Алланың пешенеңе жазғаны болады. Қатты уайымдап таусылма.
Былай ойлап көрші, сен өзіңді ақтай алмасаң, әрі кетсе абақтыға жалбасың. Сотталу деген өмірдің бітуі, қиямат қайымның орнауы емес. Қаншама ұлы тұлғалар өмірінің бір бөлігін абақтыда өткізген. Мысалы, Жүсіп пайғамбар ұзақ жыл жазықсыз зынданда жатты, бірақ текке жатпай ол жерді медресеге айналдырды. Талай адамды ізгілікке шақырып, жақсылық үйретті. Ақыры ақталып шыққаннан кейін Мысырдың қазынасын басқарды. Жұт жылдары халықты ашаршылықтан аман алып қалды. Ханафи мазхабының көрнекті ғұламасы имам Сарахси қамауда жатып 20 томдық құнды еңбегін жазып шықты. Кейіннен бұл кітап әлемдік классикаға айналды. Әлі күнге дейін бұл еңбектің ғылыми құны артпаса кеміген жоқ. Сол сияқты оңтүстік африкалық қайраткер Нельсон Мандела өмірінің 27 жылын қатаң тәртіптегі абақтыда өткізді. Оның 17 жылында жалғыз адамдық камерада отырды. Жарты жылда бір-ақ рет туысқандарымен кездесуге немесе хат қабылдауға рұқсат етілген болатын. Сол 6 айда бір рет рұқсат етілген хаттың өзі түрме цензурасынан өтпей қалатын. Нельсон Мандела 1990 жылы бостандыққа шыққаннан кейін оңтүстік Африканың алғашқы қара нәсілді президенті болып сайланды. Нобель сыйлығына ие болды. Әлеуметтік-экономикалық талай үлкен реформаларды жүзеге асырып, 2012 жылы 96 жасында дүние салды. Міне, Манделаның өмірі адам баласы сотталған жағдайда түрмеде отырып бостандыққа жасай алмайтын істі атқаруға болады. Мысалы, сен бизнеске қатысты жүздеген кітапты оқып тауысып, кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгере аласың. Ағылшын тілін жетік үйреніп алуыңа да үлкен мүмкіншілік туады. Түрлі адамды көресің. Өмірлік үлкен мектептен, тәжірибеден өтесің. Құранды толық жаттап алуыңа да болады. Тиімді пайдалансаң, бұл саған таптырмайтын мүмкіндік. Құранда сендердің кейбір ұнатпайтын нәрселеріңнің ақыры сендер үшін қайырлы болуы мүмкін деген аят бар. Сүт ашып кетсе, оған өкінбе, керісінше одан ірімшік жаса. Осыған ұқсас әңгімелер айтып, көңілін көтеріп, жігерін қайрауға тырыстым. Бірақ Данияр сотталған жоқ. Кейін кездескенімде Қайдекең сотталайын деп тұрған адамға күшті мотивация береді, деп өткенді күліп еске алды. Ең қиын жағдайда алдын ала қабылдау арқылы уайымды жеңілдететін бұл тәсіл психологияда Уиллис Керриердің формуласы деген атпен белгілі екенін кейін білдім. Мен оқыған Мысырдағы Әл-Әзхар университеті күрделі оқу орындарының бірі. Жүйесі қызық, 3 пәннен өтпей қалсаң, сол курсты келесі жылы қайта оқисың. Шетелдіктер үшін араб тілі ауыр болғандықтан студенттердің көбі ойындағысын толық жеткізе алмай қиналатын. Емтихан алдында Ибрахим деген жігіттің уайымдайтын соншалық стресстен бет-аузына жара қаптап кететін. Ал менің ұйқым тыныш. Өйткені өтпей қалсаң, дүние төңкеріліп, қиямет қайым орнамайды. Студенттер емтиханнан сүрінбей өтейік деп күндіз-түн дұға жасайтын. Ал мен қолымнан келгенше дайындалып, Алла тағалам емтиханнан өтуім қайырлы болса ғана нәсіп ете көр деп дұға жасаймын. Бірде-бір рет емтиханнан өткізе көр деп тілемедім. Өйткені қай нәрсенің қайырлы екенін біз білмейміз. Ішімнен өтпей қалсам, уақытым көп болады. 1 жыл бойы тапсыра алмай қалған 3 пәнді жақсылап меңгеріп аламын. Қалған уақытымда ағылшын тілін үйренемін. Ананы жасаймын, мынаны істеймін деп өзімше мақсаттар қойып, жоспар жасап аламын. Емтиханға дайындық барысында қарекетімді арттыратын аздап уайым пайда болатын. Бұл жақсы орынды уайым. Соның нәтижесінде Аллаға шүкір оқуды уақытында тәмамдадым. Уайымға салынудан, ішкі үрейден құтқаратын тағы бір амал әрдайым қарекетте болу. Уайымның, мазасыздықтың орнын жақсы істермен толтырып тастасаңыз, санаңыздағы уайым мен үрейді қарбалас жұмыстармен, үздіксіз істермен алмастырыңыз. Абай Хакім: әрбір орынды қарекет өзі де уайым қайғыны азайтады. Орынсыз күлкімен азайтпа, орынды қарекетпен азайт десе Шәкәрім Құдайбердіұлы. Үйде отырып салғанмен сары уайым, тілегенің тұрама саған дайын. Жүріп тұрып ойланып істеп көрсең, қарекетің білесің сонда жайын деп уайымнан арылуды өлең жолдарымен жеткізген. Орынды уайым деген болады. Ол адамға жауапкершілік жүктеп қарекетке итермейді. Мұндай уайым жайлы Абай Хакім: уайым ер қорғаны есі барлық деп отырып, 4-ші қара сөзінде әрбір уайым қайғы ойлағыш кісі не дүние шаруасына, не ақирет шаруасына өзгеден жинақырақ болса керек. Әрбір жинақылықтың түбі кәніш болса керек депті. Ғұмыр түс.
Өткінші мына өмірде өтпелі бәрі өтпелі. Есенқұл Жақыпбек. Уайым қайғыны емдейтін тағы бір жақсы амал өмірге деген көзқарас. Данышпандардың бәрі мына өмірді жалған дүние деген. Бұл сөздің астарында үлкен философия жатыр. Жалған дүниеде уақытша нәрсеге айтылады. Мысалы кейде түсімізде шым-шытырық оқиғаларды, қайғылы жағдайларды көреміз. Тіпті жақынымыздан айырылып қан жылап жатып, оның түс екеніне көз жеткізгеннен кейін жанымыз жай табады, көңіліміз орнына түседі. Мына дүние бақи дүниемен салыстырғанда түс секілді, өйткені кез келген оқиға өткінші, жоғарыдағы түс сияқты. Тек мәңгілік қана ақиқат. Әзіреті Әлидің адам баласы ұйқыда өлгенде ғана оянады дегені сияқты. Ғалымдардың зерттеуі бойынша біздің түні бойы көрген ең ұзақ түсіміз 7-11 секунд уақыт деген. Дәл сол секілді мына дүниеде сүрген ең ұзақ ғұмырдың өзі бір немесе жарты күн екендігі Құранда. Содан кейін Алла олардан жер бетінде неше жыл тұрдыңдар деп сұрайды. Олар бір күн немесе күннің бір бөлігіндей аз ғана уақыт тұрдық. Алайда нақты айта алмаймыз. Оны уақыттың есебін білетіндерден сұрасаң болар еді деп жауап береді делінген. Ендеше түс секілді мына қысқа ғұмырда басымызға келер қандай да бір қиыншылық, қайғылы оқиға мәңгілік емес, өткінші екеніне илансақ, ол үшін уайымдап қайғыруға тұрмайтынын түсінеміз. Мәулананың қайғырма ей көңіл, бәрі өтеді, тіпті өмірде дегенін әркез жадыңда ұстағайсың. Ғажайып жүзік. Ертеде бір патша уәзірлерін жинап, маған қолымнан тастамай тағып жүретін ғажайып жүзік жасатыңдар. Ол жүзіктің ерекшелігі оған қарағанымда тәубеме келейін, уайымға батсам жұбаныш табайын депті. Уәзірлер елдегі зергерлер мен данышпандарды жинап, оларға патшаның қалауын жеткізеді. Содан бері жабылып, неше түрлі жүзік жасатып, бетіне әртүрлі даналық сөздер жаздырып, патшаға ұсынады. Патша ұсынылған жүзіктің ешбірін ата қоймайды. Тек соңғы жүзікке көзі түскенде ғана қуаныштан жүзі жадырап сала береді. Міне маған керегі, мен қалаған жүзік осы деп жүзікті саусағына тағып қайта-қайта айналдырып қарай береді. Жүзікте бұл да өтеді патшағар деп жазылған екен. Иә, сән салтанатты патшалығы да, үкім жүргізген билігі де өтеді. Кез келген қайғылы жағдайда, қиыншылықта мәңгі емес, ол да өтеді. Демек оқырман бауыр, сенің де басыңа түсер кез келген қиыншылық мәңгі емес, ол да өтеді. Ендеше өткінші нәрсені уайымдап, салың суға кетпесін, тауың шағылып, жігерің құмға айналмасын. Жаратқаннан жәрдем тілеп, басыңды тік көтеріп, алдағы сәулелі күндерге үміт күт. Өлім ақиқаты. Адамның көбі өлім ақиқатынан қорқады. Бұл адамзаттың ең үлкен қорқынышы. Өлімнен неліктен мұнша қатты қорқамыз? Себебі адам рухы мына пәни дүниедегі қысқа ғұмырға қанағаттанбайды. Мәңгілікке жаралған жан жер мәңгілікті аңсайды. Әлі есімде, кішкентай кезімде ауылдағы алғаш адам өлімі мен жерлеуге куә болған кезде бірнеше күн дөңбекшіп ұйқым қашқан. Төсекте жатып, адамның бәрі ерте ме кеш пе өледі деген ғой. Өліп жоқ боламыз ба сонда? Менің өлгім келмеді деймін терең ойға батып. Осы сәттен бастап өмір мен өлім, тіршіліктің мәні, Құдай жайлы ойлайтынды шығардым. Кейіннен осынау ойлар мені діни жолға алып келген сияқты. Иә, өлім құбылысы өмір секілді сөзсіз келіп жететін ақиқат. Бірақ өлім шіріп жоқ болып кету немесе тіршіліктің соңы емес, рухтың бір халден екінші бір халге өтуі, пәниден мәңгілік әлемге көшуі болмақ. Кез келген адамға дене мүшелерің кімдікі деп сұраса, менікі деп жауап береді. Барша тәніне менікі деп иелік етіп тұрған іштегі рухың мен. Ендеше өлім ақиқаты менікінен, яғни жанның тәннен ажырау процесі ғана. Абай айтпақшы, меніңкінің айырылған өлі деп ат қойыпты өңкей білмес. Қыстан кейін жазды жаратқан Құдай өлімнен кейін мәңгі өмірде жаратады. Олай болмағанда мына тіршіліктің мәні толық ашылмайды. Бейне бір аяқталмай қалған кітап тәрізді. Мағынасыз күй кешпек. Залымдар жауапқа тартылатын, ізгілер жасаған салихалы істерінің қарымын алар есеп күні. Ақырет әлемі болмаса, Құдайдың өзі әділетсіз болмақ. Ал бұл мүмкін емес. Құдайға әділетті деп иман келтірдік емес пе? Олай болса, қыстың күні шыбын шіркейді, өсімдік біткенді, ағаш атаулының
қуратып көктемде қайта тірілтіп жап-жасыл етіп жайқалтқан алла тағала адамды да ақыретте қайта тірілтеді. Себебі адам шыбын-шіркейден де өсімдік атаулыдан да ардақты һәм мағыналы жаратылыс. Күллі жаратылыс атаулыны жоқтан жаратқан Құдай үшін сені қайта тірілту қиынға соға ма? Маған және жақындарыма ажал келіп жете ме деп қыбыр еткен оқиғадан, сытыр еткен сәттерден қорықпағын. Өлімді ойлап сары уайымға салынба. Себебі өлім мына дүниедегі себеп салдар заңдылығына бағынса да, ол тағдырдың өзгермейтін жазмышы. Ажал тізгіні сенің қолыңда емес. Оны өз бақылауыма аламын деп тырыспа. Өлімнің өзінен емес, өмірді мәнді сүре алмаудан қорық. Әсілінде өмірі мәнге, ізгілікке толы адам үшін өлім сондай қорқынышты емес. Олай болса, кеудеңде жаның барда жаса, жақсылыққа ұмтыл, ғұмырыңды ізгілікпен кестеле. Пәниден мәңгілікке көшкенде артыңда ғибратты ғұмыр, ұялмайтын өмір қалсын. Раббыңның құзырына жарқын жүзбен баруды ойла. Қайғы, жамандықты кім көрмейді, үмітін үзбек, қайратсыздық. Дүниеде еш нәрседе баян жоқ екені рас. Жамандықта қайдан баяндап қалады дейсің? Қары қалың, қатты қыстың артынан көгі мол жақсы жаз келмеуші ме еді? Абай. Басыңа қайғы келсе қапа болма, тарылып, назаланып шықпа діннен. Болмайды түн күндізсіз, күндіз түнсіз, ай кірсіз деген сөз бар. Құдай мінсіз, шаттық пенен қапалық кезек нәрсе, бірінен соң бірі бар артық кемсіз. Мәшһүр Жүсіп. Кейде адам баласы өмірінде ұшыраған әр түрлі келеңсіз оқиғаны, сәтсіз жағдайды ұмыта алмай, өзін іштей кеміріп, үнемі қайғырумен болады. Өткен өкінішті оқиғаларды жиі еске алып, жан жарасын тырналап, қайта-қайта қаната береді. Таңның атысы, күннің батысы өзін және айналасындағы жан біткенді кінәлаумен, жазғырумен болады. Әттең, олай жасамағанымда бұлай болмас еді, бұлай жасағанымда басқаша болар еді ма, деп аухлап, үхілеп, бар уақытын өкінішпен өткізеді. Өткеннің ықпалынан шыға алмай, бүк түсіп жатып қалады. Еш нәрсеге зауқы соқпайды. Қайғының иіріміне ілігіп, терең тұңғиығына батады. Бір қайғыны ойласам, 100 қайғыны қозғайды демекші. Мұндай күйдегі адамдар тек өткен шақпен өмір сүреді. Торығып күйзеліске ұшырайды. Денсаулығынан айырылады. Тат темірді шірітетіні секілді қайғы да адамды кеміреді. Бір байқағаным, жолы болмаған адамның көбі өткен шақпен өмір сүретін, кешегі өткен өкінішті ұмыта алмайтын жандар екен. Өйткені олар өз мүмкіншіліктерін өткен шақтың жібімен тұсап, арқанымен байлап тастағандар. Өткен жылдар бір досымның інісі жүрек талмасынан бақилық болды. Ол бала 1 жыл бұрын ата-анасына үйленуге ниеті барын айтқан екен. Бірақ әкесі мен анасы, балам әуелі докторлық диссертацияңды қорғап ал, сосын үйлене жатарсың деп кейінге қалдырыпты. Марқұмның жаназасына бара алмадым. Анасы Алматыға келгенін естіп, үйге шақырып көңіл шай бердім. Ол кісі қатты қайғыдайын екен. Көңілі күпті. Бәлкім баламның үйленуіне қарсы болмағанымызда тірі қалар ма еді деп өздерін кінәлап отыр. Әрине, баласынан айырылу кез келген ата-анаға ауыр. Көңіл қайғырады, жүрек жылайды. Бірақ өзін кінәлағанмен жарасы жазылмайды. Қайғы жан дүниесіне тереңдесе, адам күйзеліске ұшырап, соңында түрлі дертке шалдығуы ықтимал. Ешбір адам өз баласына жаманшылық тілемейді. Тағдыр деген бар. Адам баласы болашақта не күтіп тұрғанын болжай алмайды. Үйленіп алып күйбең тіршіліктен ғылыми жұмысы айда, өзі сайда қалып жатқандар жетерлік. Сол сияқты әуелі ғылыми зерттеуін қорғап алып, сосын үйленіп бақытты болып жатқандар да аз емес. Сондықтан жақсы ниетпен туған шешімге өкінуге болмайды. Жазмыштан озмыш жоқ деген қағиданы жүрегіне иман етіп бекіткен халықпыз. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам басыңа қандай да бір қиыншылық, қайғы келсе, мен былай істегенімде басқаша болар еді деп айтпағын. Керісінше, Алланың жазғаны, қалағаны болды деңдер. Әттең былай болғанда андай болатын еді деген сөз шайтанға жол ашады делінген хадисін айтып жұбатуға тырыстым. Расында да, қайғының емі адамның ішкі сенімінде, берік иманында, терең дүниетанымында,
Ең әуелі мынаны мойындауымыз қажет. Адам баласы пенде. Барлық нәрсе біз ойлағандай бола бермейді. Тағдырдың бұралаң бұрылысында не күтіп тұрғаны беймәлім. Оқиғалар қалай өрбитінін білмейміз. Кездейсоқ ұшырасатын қайғылы жағдайлар да тағдырымызда жазулы. Кейде саналы түрде қабылдаған шешімдеріміз қате болып көкірегімізді күдікке, көңілімізді өкінішке итермелейді. Адам баласы қанша жерден дұрыс шешім қабылдадым десе де, сол сәттегі көңіл күйі мен тап болған жағдайлар тікелей әсер етпей қоймайды. Дәл осы сәтте адам баласы өзін кінәлауды доғарып, бір мезет пенде екенін ұғынуға тиіс. Сынақ әлемінде екенін ұмытпасын. Біздің қайғымыз біреулер үшін шүкір ететін жағдай болуы да мүмкін. Мына дүниеде жоғалтқанымызды ана дүние табатынымыз да сөзсіз. Қателік кеткен болса, Алладан кешірім сұрап, оны түзетуді, оқиғадан сабақ алып, қарекетке көшу ләзім. Көңілге медет, кешірімді, рахым жаратушымыздың бар екендігі, мына дүниеде жіберген олқылықты тәубе арқылы түзеуге мүмкіншілік мол. Қайғыға сабыр етсең, оның таудай сауабы бар. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам былай дейді: мұсылманның жағдайы қандай ғажап, бұл тек Аллаға шынайы бойсұнған кісіге ғана тиесілі. Оның басына қуанышты жағдай орнаса шүкір етеді, бұл сонда оған қайырлы болды. Ал басына қиыншылық түссе сабыр етеді. Нәтижесінде бұл да оған сауап болып қайтады. Барлық жақсылық пен жамандық Алланың рұқсатымен ғана жүзеге асады. Құранның Тағабун сүресінде басыңа келген әр пәлекет, кез келген қиыншылық Алланың рұқсатымен ғана болады. Кімде-кім Аллаға шынайы иман келтірсе, Алла оның жүрегін ақиқатқа және дұрыс бағытқа, тура жолға салады. Алла бүкіл нәрсені біледі делінген. Дүниенің біз білмейтін сырлары көп. Тағдырға иман жанымыздың сусыны. Кейбір ұнамаған істердің артында біз ойламаған жақсылықтар тұруы мүмкін. Артынан қанша жүгірсек те жүзеге аспай қалған істер біз үшін қайырлы болуы бек мүмкін. Егер өміріңе сынақ келсе, менің басыма неліктен қайғының қара бұлты үйірілді деп түңілме. Мұндай жағдайға тап болған жалғыз сен емессің. Алланың ең сүйікті құлы, пайғамбарлар падишасы Мұхаммедтің саллаллаху алейхи уассалам тұл жетім өскенін, өз қолымен 6 бірдей бауыр еті баласын қара жердің қойнауына тапсырғанын біл. Әбдү-Мүтәліптің жетімінен басқа пайғамбарлыққа адам табылмай қалып па дейтін қорлық сөздерді естігенін ұмытпа. Бірақ барлық қиыншылық кетті, сынақ бітті. Соңында әлемге нұрын шашып ислам діні, Алла елшісінің ізгілікке толы ғибратты ғұмыры қалды. Олай болса, сенің де басыңа түскен жайсыздық өтеді. Өмір бір қалыпта тұрмайды. Ғұмыр бір сыдырғы болмайды. Түзуі болғаны секілді қисығы да ұшырасады. Сөзсіз қиыншылықпен бірге жеңілдік бар. Күмәнсіз ауырлықтан соң жеңілдік бар. Құранда қатар келген бұл екі аятта қиыншылықтан соң жеңілдік болатындығын білдірген. Ендеше қақаған қыстан кейін жайма шуақ көктемнің келетіндігі, тас қараңғы түннен кейін бозарып таң ататындығы, алай-дүлей дауылдан соң тыныштықтың орнайтыны қандай заңдылық болса, қиыншылықтан кейін де жеңілдіктің жететіндігі сондай ақиқат. Бастысы сабыр мен дұғаны қару етіп, үмітсіздікке түспей, қолдан келер әрекеттерді орындауымыз керек. Нәтиже Алладан. Өмірде кездесетін кез келген қиыншылықтың, бізге ұнамаған оқиғалардың астарында ғұмырлық ғибрат бар. Рухымыздың кемелденуі, мінезіміздің ширауы бар. Қайғырған жан дүниеде жоғалтқаныңның орнын Алланың өзі толтыратындығын әсте-естен шығарма. Құдси хадисте Алла тағала құлымның жанарын алып сынағанда, құлым оған сабыр етсе, оның орны ақыретте 1001 жақсылыққа толы жұмағымды тарту етемін деп сүйіншілеген. Мына дүниеде түрлі қиыншылыққа сабыр етудің қарымы ретінде жұмақтың төріне жайғасқан құлдарына сабыр еткендерің үшін Алланың сендерге тыныштығы мен есендігі болсын. Осынау ақырғы ақирет мекені қандай керемет деп ілтипат білдіріледі.
әке-шешенің, туған бауырдың және басқа да қимас адамдардың бұл дүниеден қайтуы кез келген адамның, әсіресе бүлдіршіндердің нәзік жүрегіне ауыр соққы. Мұндай ауыр қайғының орнын тек қана сол сүйікті адамдарымен қайта қауышуға, ақиретте қайта тірілуге деген иман ғана толтырады. Ақиретте бұл дүниеден өткен сүйікті адамдарымен қайта табысып, қайта қауышатынына иланған кез келген адамның жүрегі орнына түсіп, солған гүлі қайта тіріледі. Иманы кәміл жандар бұл дүниедегі қимасының қайтқанын естіген сәтте күмәнсіз біз ұлы жаратушымыздан келдік әрі ұлы жаратушымызға қайта қайтамыз мағынасындағы аятты көкейіне түйіп, Құранда мақталған сабыр нәрін жүрегіне қорек етіп, қимасына деген ыстық сезім мен сағынышын ертеңгі ақырет күніндегі қауышуға, мәңгілік өмірге аманаттайды. Адам өмірдің өзегіне көңіл бөліп, өмір сүрудің түпкі мәнін, ұлы мұрат пен биік мақсатты түсінгенде көптеген проблеманың шешімі оңай табылады. Уақытша дүниенің қысқа өлшемдерімен барлық проблеманы шешу оңай емес. Тағдырға иман мен ақиретке деген сенім осындай қиын сәттерде адамды адастырмайтын жалғыз ақиқат, теңдессіз күш. Көбіне адам әдеттенген жолымен жүріп, үйренген есігінен кіріп шығып жүре береді. Басқа жолдар мен өзге есіктердің бар екендігіне назарды аудармайды. Сүрлеусіз өмірде өзін қауіпсіз сезінеді. Ал алдыңнан шыққан әрбір қиыншылық өзгерістің уақыты келгендігінің ишараты һәм жаңа есіктердің ашылуы үшін саған берілген зор мүмкіншілік екендігін ұмытпа. Бұл кәсіпте де, өмірде де солай. Бітпестей көрінген қайғының төбеңнен жаңбырша жауады. Бірақ ғажайып жеті реңімен боялған әсем де әдемі кемпір қосақ та жаңбырдан кейін пайда болатындығын ұмытпа. Мәулана. Әр нәрсенің өлшеуі бар. Кейбір адамдар өздері ойлап тапқан атақ, мансап, ақша, әйел секілді пұттарды құдайға айналдырып алады. Оларды өлердей жақсы көреді. Аллаға тиесілі махаббатты соларға арнайды. Жүректегі бар махаббат, ең кемел сүйіспеншілік, өткінші һәм кем дүниелерге арналғанда түрлі проблема мен уайым қайғыға себеп болып жатады. Өйткені адам рухы уақытша һәм құбылмалы нәрсеге қанағаттанбайды. Мысалы, Құранда Ибрахим пайғамбар әуелі жарқыраған жұлдыздың, содан кейін жарық айдың, одан соң нұрын шашқан күннің белгілі уақыттан кейін қайып болып жоғалатындығын аңғарып, бұлардың ешқайсысы маған құдай бола алмайды. Мұндай ғайып болатын уақытша дүниелерге шынайы махаббатымды арнай алмаймын. Мен жер мен көкті жаратқан мәңгілік иесі бар Аллаға жүзімді бұрып, шын махаббатымды соған арнадым деп, адамның жан дүниесі тек мәңгілікпен ғана жай тауып қанағаттанатындығын аңғартады. Бұл ақиқат. Өйткені мына дүниеде ерте ме кеш пе бар махаббатыңды арнаған уақытшалардан айырылатын күн келеді. Кем дүниелер әшкереленіп сыр береді. Бұл жағдай жүрекке ауыр соққы болуы мүмкін. Мысалы, мансапқа бар махаббатын арнап, жүрегін түгелдей байлап берген адам қызметтен айырылса, еңсесі түсіп, күйзеліске тап болады. Мал дүниеде солай. Байлығынан айырылып қалғандар да қатты депрессияға түсіп кететіндігі сондықтан. Тіпті Аллаға арналуы тиіс ең кемел махаббатты баласына арнап, оны өмірдің мәніне айналдырып жіберсе, алда-жалда баласынан айырылып қалса, айықпас дертке душар болып, жүрекке аса ауыр соққы болмақ. Дұрыс түсініңіз, бұл дегеніміз бала шағаңды жақсы көрме деген сөз емес. Ұрпағыңды жақсы көрсей, бұл Алланың адам болмысына қойған мейірім мен табиғи сүйіспеншілігі, бірақ өлшемінен аспау қажет. Абай айтпақшы, әрбір жақсы нәрсенің өлшеуі бар. Өлшеуінен асса жарамайды. Өлшеуін білмек бір үлкен керек іс. Ойланбақ жақсы іске тіпті салынып кеткен кісі ойын байлай алмай, қияли болып та кеткені болады. Ішпек, жемек, кимек, күлмек, көңіл көтермек, құшпақ, сүймек, мал жимақ, мансап іздемек, айлалы болмақ, алданбастық, бұл нәрселердің бәрінің де өлшеуі бар. Өлшеуінен асырса, боғы шығады. Сөз түйіні Аллаға арнауы тиіс ең кемел махаббатты басқа пәни заттарға, дүние мүлік, атақ, даңқ, тағы басқаға арнаудың
арты уайым қайғыны тудырады. Абайда Тәңір үшін махаббат қылу, барша жаратылысты жаратқан үшін жақсы көру пәлсапасы бар. Яғни ең кемел махаббатты кемшіліксіз мәңгілік Құдайға арнағаннан кейін жаратқан үшін жаратылғанды жақсы көрсең, олардан ажырағанда ауыр азапқа, айырылғанда айықпас дертке шалдықпайсыз. Өйткені жүрегің мәңгілік махаббатқа толып тұрғандықтан, һәм пәнидің өткінші екенін әу бастан санаң мен жүрегің қабылдағандықтан уайым қайғыны жеңіл өткізесіз. Жаратқан үшін жаратылғанды жақсы көру дегеніміз не? Мысалы, сіз отаныңызды, өскен өлкеңізді, туған жеріңізді жақсы көресіз. Елден жырақтаған жағдайда туған жердің бір уыс топырағы мен сынық қурайына дейін саған қымбат. Әрбір нәрсе өскен өлкеңді есіңе салады. Туған жер үшін оған қатысты барлық нәрсені жақсы көресіз. Басқа бір мысал, Абайды жақсы көрген адам оның өмірде киген шапанын да жақсы көреді. Ұстаған домбырасы да оған қымбат. Байқағанымыздай, Абаймен қатысты болғандықтан қатардағы шапан мен домбыра ерекше мәнге, құрметке ие болып шыға келді. Міне, жаратушы үшін оның жаратқан күллі жаратылысына жақсы көру солай. Я бахи, әнтәл бахи. Яғни, уа мәңгілік Алла, сен ғана мәңгілік махаббатқа лайықсың зікірі. Бұл қайғырған жүрекке дауа. Қиындыққа душар болған адамдар осы зікірді көбірек айтқаны дұрыс. Сондай-ақ Алланың я кәшшаф, яғни барлық қиыншылықты кетіруші, жүректегі шынайы махаббат пен бойдағы түрлі қабілеттерді ашушы дегенді білдіретін Алланың есімі бар. Бұны да жиі қайталап айту абзал. Сыбызғы сыры. Жап-жасыл болып жайқала өсіп тұрған құрақты бір ұста көктей орып алды. Тамырынан ажыраған құрақ қамыс, өлдім біттім, құрыған жерім осы деп ойлап, қатты өкінеді. Басқалар секілді жап-жасыл болып жайқалып өсуім керек еді деп қайғырды. Әлгі ұста қамысты әбден кептіру үшін күнге қақтап желдің өтіне тастайды. Уақыт өткен сайын бойындағы ылғалын жоғалтып, қурай бастаған құрақ одан бетер өкініп, жап-жасыл болып жайқалып өсіп тұрған балғын шағын жиі еске алады. Басына түскен тауқыметке қайғырады. Құрақ әбден кепкен кезде ұста сыртындағы қабығын аршып, сабағын қалдырды. Қабығынан ажырап қалған құрақ одан әрі қайғыра түсті. Ұста қабықсыз құрақты қызып тұрған темірмен күйдіріп, әуелі ішін босатып қуыс жасады. Сосын әр жерінен 7 рет теседі. Бір кезде күтпеген жағдай орын алады. Әлгі ұста 7 жерінен тесілген құрақ қамысты алып үрлегені сол еді. Ғажайып әуен, мұңлы да сырлы сәс төгіледі. Бұрын мұндай әсем де әсерлі әуенді естіп көрмеген құрақ қамыс таң тамаша күй кешеді. Алғашында бірінен бірі ұқсамайтын сырлы саз ғажайып әуен өз байынан шығып жатқанына сене алмайды. Сөйтіп ол сырлы сыбызғыға айналғанына қуанды. Мұндай мәртебеге жету үшін көрген азап пен қиыншылық бекер емес екеніне көз жеткізді. Ұстаға алғыс айтып шүкір етті. Бұл қиссадан не түсіндік? Адам осы құрақ секілді басынан өткізген қиыншылыққа сабыр ету арқылы шыңдалады. Сабырмен күту арқылы кемелдене түседі. Құрақтың қабығынан ажырағаны секілді сыртқы алаңдаушылықтан құтылады. Іші қуысталып ойылғаны тәрізді ішкі менмендігінен арылады. Сыбызғының 7 тесігі іспетті, нәпсісінің 7 мәртебесінен өтеді. Соңында рухани кемелденіп, кәміл деңгейіне жетеді. Сырлы сыбызғыға айналады. Қайғыны жеңілдеткің келсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кімде-кім қиыншылыққа тап болған адамның қиындықтарын кетіруге көмектессе, Алла да оған көмектесіп қиыншылығын кетіреді деген. Қазіргі таңда ғылым дәлелдегендей, адам баласы басқаға көмектескенде ағзасында дофамин, эндорфин, серотонин, окситоцин секілді қуаныш пен жақсы шабыт сыйлайтын гормондар бөлінеді деген. Расымен солай. Қайғыны бөліссе азаяды. Қазіргі таңда көптеген психолог қайғыға тап болғандарға осы тәсілді ұсынуда. Өзіңді тәрбиелеп сан түрлі жетістікке жеткен сайын адамдарға мейірімді бол. Ұлты мен жынысына, діні мен діліне, түрі мен тіліне, жасына қарамастан барлық адамға құрмет көрсетіп, қамқорлық жаса. Мұқтаж болған жандарға қол ұшын беріп, көмектес. Көңілі түсіп,
рухы құлаған жандарды сүйе. Ең болмаса жылы сөзіңмен жандарын семірт. Мына әлемде жақсылықтың барын дәлелде, үміт сыйла. Абайдың адамды сүй, Алланың хикметін сез. Не қызық бар өмірде мұнан басқа деген ғибратты сөзін әркез жазыңда ұста. Тәубе техникасы. Басымызға түскен қиыншылық пен сәтсіздіктің себебін тек материалдық тұрғыдан іздеу қателік. Рас, Алла тағаланың жаратқан материалдық себеп салдарымен түрлі заңдылығы бар. Оларды қолымыздан келгенше орындауға міндеттіміз. Бірақ көп жағдайда адамдар өздері тап болған проблемалар мен қиыншылықтардың рухани астарына үңілмейді. Перденің арғы жағындағы сырларға мән бермейді. Алла тағала өзінен алшақтаған құлдарын өзіне қарату жалбарынтып тәубе ету үшін әртүрлі кедергі жібереді. Рум сүресінің 41 аятында адамдардың өз қолымен істеген жамандықтары мен күнәларының кесірінен теңізде де құрлықта да бүліншілік орын алып, ондағы жүйе мен тәртіптің астан кестеңі шықты. Сол арқылы Алла оларға бәлкім райларынан қайтар деп өз қолдарымен істен кесірлі істерінің зардабын тартқызуда делінген. Алла адамды қиыншылықпен сынайды. Өйткені өмір ешбір қиыншылықсыз. Біз қалағандай керемет болса, Құдайды естен шығарып аламыз. Жалпы адам табиғаты солай. Қазақтың тісі ауырып балтыры сыздамағаны Құдаймен ісі жоқ деуі осыдан шыққан. Сондықтан әрдайым маған бұл қиыншылық не үшін келді? Қай жерде қателесіп мүлт кеттім? Кімді ренжіттім? Кімнің ақысын жедім? Алланың маған жүктеген міндеттерін толық атқарып жүрмін бе? Бұл қиыншылықтар арқылы Алла менен нені қалайды? Тәрізді сұрақтарды өзімізге қоя білуіміз керек. Жан дүниемізбен тырласып, ішкі әлемімізге үңілуіміз қажет. Бірақ жоғарыдағы сұрақтар арқылы одан әрі үмітсіздікке түсіп, күйзелуден сақ болған жөн. Құранда өздерің өзгертпейінше Алла тағала сендер тап болған жағдайды өзгертпейді делінген. Демек, қатеңді түзетіп, шынайы тәубеге келу қажет. Кез келген қиыншылық Алла жіберген сынақ. Басқа түскен әр түрлі қайғылы жағдайға сабыр еткенде күнәларымыздан арылып, ақыретте мол сауапқа кенелетіміз ақиқат. Бұл жайлы Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам Алла тағала түрлі ауру, сырқау, қиыншылық, уайым, қайғы, тіпті аяққа қадалған тікенек арқылы да мұсылман құлдарының күнәларын кешіреді деген. Адам баласы өмірде душар болатын түрлі ауырлық өзі жасаған қателіктер мен күнәларының нәтижесі екенін түсіну керек. Бұл жайлы Құранда естеріңде болсын, бастарыңа келген қандай да бір қиыншылық өз қолдарыңмен істеген күнәларыңның кесірінен. Қайта Алла тағала барлық күнәларың үшін қиыншылық берместен көбін кешеді делінген. Демек, өміріміздегі келеңсіздіктер мен қиыншылықтар көбінесе өзіміз жасаған күнәларымыздың нәтижесі. Ал күнәні тек тәубемен Аллаға мінәжат етіп, шынайы жалбарынумен жоя аламыз. Аллаға толықтай мойынсұнып, ішкі руханияттың түзелгенде қиыншылықтардың тыйылатыны Құранның басқа аяттарында да бар. Талақ сүресінде кімде-кім Аллаға тиісінше тағзым көрсетсе һәм қарсы келуден сақтанып, тақуалықты ұстанса, Алла оған тығырықтан шығатын жол ашып береді. Сондай-ақ ойламаған жерден ризық нәсіп етеді делінген. Нұх сүресінде Раббыларыңнан күнәларың үшін кешірім тілеңдер. Өйткені ол өте кешірімді. Кешірім тілеп, тәубе жасаңдар. Алла сендерге аспаннан нөсерлетіп, нұр жаудырады. Һәм дүние мен бала-шағаларыңды молынан береді. Сондай-ақ сендер үшін бау-бақшаларыңды жайқалтып, өзендер ағызады делінген. Бір кісі Хасан Насри атты ғұламаға келіп, кедейлікке тап болғанын айтқанда, жаратқан иеңнен жасаған күнәларың үшін шынайы кешірім сұра деп жол көрсетеді. Тағы бір адам келіп, ұрпақ сүйе алмай жүрген жеткізгенде шынайы тәубе етіп Алладан кешірім сұра дейді. Енді бір келіп, еккені егіні, бау-бақшасы қуаңшылыққа тап болып, берекеден айырылғанына шағымданғанда тағы да Аллаға мінәжат қыл, тәубе ет дейді. Мұны көрген адамдар әлгі ғұламаға әртүрлі қиыншылықпен келген адамның бәріне бір ғана ақыл айтыңыз, мұның сыры не деп сұрағанда ғұлама, өз ойымнан еш нәрсе айтқан жоқпын, Нұх сүресіндегі аятты келтірдім депті. Менің бір психолог танысым бар. Сол кісі өзіне проблемаларын шешу үшін жәрдем сұрап келген адамдардың бәріне осы тәубе техникасын жасады екен. Белгілі бір уақыт ішкен жегеніне мән беріп, қателіктері мен күнәлары үшін шынайы кешірім сұрап мінәжат еткен кісілердің
проблемалары оп-оңай шешілгендігін айтады. Ұрпақ сүйе алмай жүргендерді сәбилі болып ажырасудың аз алдында тұрған отбасыларда шаңырақтарын сақтап қалған. Егер тәубе етіп кешірім сұрап мінәжат еткеннен кейін де проблемалар шешілмей жатса, оның да бір хикметі бар екенін түсініп, Алламен байланысты одан әрі жақсартып, тақуалыққа бет бұрыңыз. Аллаға шынайы бет бұрғанда мына дүниедегі көңіліңізді құлазытып, бас ауруына айналған ұрпағыңыздың болмауы секілді проблемалар сіз үшін мәселе болудан қалып, ұрпақсызда ғибратты ғұмыр кешуге болатындығын түсінесіз. Кешірім сұрап тәубе ету үшін ең әуелі шынайы ниет керек. Жасаған қателік кемшіліктеріне жүрекке шынайы өкініш болуы керек. Кез келген тілде қалаған сөзбен жалбарынып дұға етуге болады. Бастысы жүректің түкпірінен шын көңілден шықса болғаны. Күніңіз басқа адамдарға қатысты болса, оларды кешірім сұрап ризашылығын алуыңыз, ақысы болса қайтарып беруіңіз керек. Кешірім тілеп тәубе етуді ғұмырлық дағды ретінде қалыптастырып үзбей жасаған жақсы. Пайғамбарымызда жеткен кешірім сұрап тәубе ету дұғаларының ішінен бір-екеуін өздеріңізге ұсынып отырмын. Уа Алла тағалам, сен менің ұлы Раббымсың. Сен мені жараттың. Мен бір өзіңнің құлыңмын. Шамамның жеткенше өзіңе берген уәдем мен сертімде тұруға тырысамын. Істеген жаманшылықтарымнан бір өзіңе сыйынамын. Маған берген нығмет жақсылықтарыңа қарыздармын. Жасаған барша күнәмді мойындаймын. Мені кешіре көр. Күнәларымды өзіңнен басқа ешкім кешіре алмақ емес. Уа Аллам, менің барша қателігімді, білімсіздігімді, барша ісімді, шектен шыққан кездерімді кешіре көр. Жаратқан ием, менің біліп-білмей, шындап және әзілдеп жасаған қателіктерімді кешіре көр. Алла тағалам, бұрынғы және кейінгі жасырын, жария жасаған барлық күнәларымды кешіре көр. Менен де жақсы білетін басқа күнәларымды кешіре көр. Сенің құдіретің барлық нәрсеге толық жетеді. Қабыл болған тәубе. Мұса пайғамбардың заманында қатты қуаңшылық болады. Қиналған жұрт оған келіп: "Уа Мұса, сен сөзсіз дұғасы қабыл болатын пайғамбарсың. Құдайдан жаңбыр тілеші" деп өтінеді. Мұса пайғамбар жұртын жинап, жамағат болып тазаттық беріп, жаңбыр тілеу дұға жасайды. Алладан жауын сұрайды, бірақ тамшы тамбайды. Біраз уақыт өткен соң Алладан: "Уа Мұса, қауымының ішінде 40 жыл бойы күнә жасап жүрсе де, осы күнге дейін бір рет күнәларына кешірім сұрап, шынайы тәубе жасамаған күнәһар адам бар. Сол сендердің іштеріңде болған кезде дұғаларың қабыл болмайды" деген аян келеді. Мұса пайғамбар аянды халыққа айтып, 40 жыл тәубе етпеген адамның жамағаттан ажырауын сұрайды. Сол сәтте күнәһар күбірлеп: "Уа Аллам, мен дәл қазір жасаған күнәларым үшін өзіңе шынайы тәубе келтірдім. Менің кесірімнен қауымыма қиыншылық бере көрме. Мені жұртқа масқара етпей, осы жолы құтқарсаң, өмір бойы өзіңе шынайы құл болып өтемін" деп жалбарынады. Көп өтпей жаңбыр сіркіреп жауа бастайды. Мұса да халық да аң-таң. Мұса Алладан: "Уа жаратушы ием, өзің айтқан тәубесіз күнәһар пенде арамыздан ажырамаса да жаңбыр жауғыздың. Мұның хикметі" деп сұрайды. Сонда Алла тағала: "Ол пендем қазір ғана күнәларына шынайы кешірім сұрап, шынайы тәубе етті. Тәубесін қабыл алдым" дейді. Сонда Мұса: "Алла тағалам, тәубесі қабыл болған сол бақытты адамның кім екенін маған білдірші" деп өтінеді. Алла тағаладан мынадай жауап келеді: "Уа пайғамбарым, ол 40 жыл бойы тәубесіз жүрген кезде оны адамдардың алдында масқара етпей, күнәларын жасырған едім. Енді тәубесі қабыл болып күнәсі кешірілген кезде оны ешкімге жария етпеймін.